Сегодня же Касым-Жомарт Токаев поддержал эстафету в честь 175-летия Абая Кунанбаева. Президент принял ее от 9-летней девочки Ляйлим Шерак. По правилам необходимо было прочитать отрывок любого произведения Абая. Глава государства выбрал стихотворение «Гылым таппай мақтанбаш», что в переводе означает «Не получив знаний, не хвались». Об этом на своей странице в Фейсбуке написал пресс-секретарь президента Берику Али. Гылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, кумарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, бес дұшпаның білсеңіз, талап, ембек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз.